Алматыда 16 қабатты үйде болған өрт кезінде 43 тұрғын зардап шекті. Тағы бір адам алған жарақатынан көз жұмған. Өкінішке орай 4 бала жансақтау бөлімінде жатыр. 12 ересек адам ауруханаға жеткізілсе, оның 5-і ем қабылдау үшін жатқызылған. Оқиға орнында 23 жедел жәрдем бригадасы жұмыс істеген. Айта кетейін, кешке Алматыдағы Ақкент ықшамауданындағы тұрғын үйлердің бірінде өрт шығып, 300 адам эвакуацияланды. 5-ші қабаттағы пәтердің бірінде шыққан өрт жан-жаққа тез тарап, лифт шахтасындағы электр сымдар жанған. Осының салдарынан тұрғын үйдің ішін қою түтін алып кеткен, тұрғындар терезеден секірген. Тілсіз жауды ауыздықтауға 10-нан аса техникамен 50 маман жұмылдырылды. Қазір тұрғын үй маңындағы жедел штаб құрылды. Жергілікті әкімдік өртенген тұрғын үй кешеніне жауапты компаниямен келіссөз жүргізіп, бүлінген үйді қалпына келтіруге уағдаласқан. Өрттің шығу себебі әлі белгісіз. Әкімдіктің дерегінше зардап шеккен тұрғындарға ыстық тамақ пен жатын орын берілді.